Назарларыңызда күндізгі жаңалықтар жүргізушісі мен Жамбыл Зинолла және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Бүгін Жас Отан жастар қанатының 4-ші съезі өз жұмысын жалғастырып жатыр. Алғашқы күні делегаттар рухани жаңғыру, цифрлық Қазақстан, Қазақстанда жасалған білім, ғылым, инновация, саламатты ұлт деп аталатын 5 тақырып бойынша өткен сессияларға қатысып өз ойларын ортаға салды. Съездің 2-ші күнінде, яғни бүгін жастардың гала форумы өтуде. Бұл жайында бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Бірлік Берікұлы айтып береді. Бірлік, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Бүгін Жас Отан жастар қанатының кезекті 4-ші съезінің қорытынды күні өтіп жатыр. Соның аясында Экспо 2017 Конгресс орталығында жаңа әлемге жол саламыз атты гала форум ұйымдастырылды. Оған еліміздің барлық өңірінен келген 1500-ден астам белсенді Жас Отанды қатысып жатыр. Съезде елбасының құттықтау сөзін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова оқып берді. Сондай-ақ Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев елбасы үнемі жастарға қолдау көрсетіп, олардың білікті маман болып қалыптасу үшін барлық жағдайды жасап келе жатқанына назар аударды. Сонымен қатар партия төрағасының бірінші орынбасары Жас Отанның алдағы уақытта атқарар жұмыс жоспарына назар аударып, бірқатар нақты тапсырма берді. Жұмыстың барлық бағытына жаңа тетіктер мен құралдар енгізілді. Соған орай бастауыш департаменттер мен бөлімдердің орнына жас отандықтар жүрек, сана және даму атты үш негізгі бағытқа бөлінді. Сәйкесінше әр бағытқа белгілі бір міндеттер жүктелді. Мәселен, жүрек бағыты ұйым қызметкерлері мен мүшелерінің жан-жақты білім алуы, өсуі және халықаралық ынтымақтастық жұмыстарына жауапты. Ал даму бағыты бойынша еліміздегі барша жас отандықтармен және өз қатарында белсенді жастарды көптеп жұмылдыру жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ осы бағыт аясында жастар саясатына қатысты партиялық тыңдаулар өткізіліп, әлеуметтік зерттеулер жүзеге асырылмақ. Ал республикалық деңгейдегі ірі жастар жобаларымен айналысатын сана бағыты Жас Отанның идеологиялық жұмыстарына жауапты болмақ. Осында жиналған әрбір жас отандық бүгінгі жиынның маңызы жоғары екендіктерінде атап өтті. Барлық жастар онлайн режимде біздің съезде қандай мәселелер талқыланып жатқаны, спикерлер қандай ұсыныстарды айтып жатқандығын тікелей эфирден тамашалауға болады. Яғни бұл бұған дейінгі съездерде орын алмаған болатын, біздің съездің негізгі ерекшелігі мен осы деп білемін. Жалпы жастарға берері дегенімізде кеше ғана осы жерде 5 секцияның жұмысы өткізілді. Одан бөлек мына тұжырымдаманы қабылдауды жоспарлап отырмыз. 2021 жылға дейінгі жастарды, яғни қолдау тұжырымдамасы бүгін қабылданады деп жоспарлануда. Яғни сол жерде әрбір сала бойынша жастарды қолдаудың негізгі бағдарламалары көрсетіледі деген ойдамыз. Айта кетейік, съез алғаш рет VR, яғни виртуалды шындық форматында онлайн көрсетілді. Соның нәтижесінде форум жұмысын қазақстандық жастар ғана емес, әлемнің барлық интернет қолданушысы 360 градуста көруге мүмкіндік алды. Бұл биылғы съездің басты ерекшеліктерінің бірі. Съез соңында жас отандықтардың ұйымның дамуы мен еліміздегі жаңғыру үдерістеріне қатысу жөніндегі стратегиялық міндеттері көрсетілген арнайы құжат қабылданбақ. Жамбыл, мендегі бар ақпарат осындай, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, көрермендеріміздің естеріне салайық. Тілшіміз Бірлік Берікұлы студиямен тікелей байланысқа шықты. Қазақстан мен Беларусь өзара оқытушылар мен профессорларды салықтан босатпақ, бұл жеңілдік тек 2 жыл ғана жүрмек. Ол жайында бүгін сенат отырысында қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Жиында депутаттар Қазақстан мен Беларусь үкіметтері арасындағы табыс пен мүлікке қосарланған салық салуды болдырмау және салық төлеуден жалтаруға жол бермеу жөніндегі келісімге өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын қабылдады. Баяндама жасаған министр бұл хаттама резиденттікті растайтын құжаттардың қолтаңбасы мен мөрін заңдастыру жөніндегі талаптарды жояды. Және сол арқылы екі мемлекеттің резиденттері үшін келісімнің қолдану тәртібін жеңілдетеді деді. Қос ел арасындағы тауар айналымы соңғы 10 жылда 6,4 миллиард ақш долларына жеткен. Шет мемлекетте жұмыс істейтін профессорларды, оқытушылар мен ғылыми қызметкерлерді алғашқы 2 жыл бойы салық салудан босату арқылы тәжірибе алмасуды күшейту және екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуды қосымша ынталандыру және 4-ден студенттерге оқып жатқан елде гранттар, стипендиялар және жалданып істейтін жұмыстар сыйақылар алғанда сол елдегі резиденттеріне берілетін жеңілдіктер мен шегерімдерді қолдануға құқық беру арқылы оларға қолайлы жағдай жасау. Бүгін Семейде Ертіс өзенінің көтерілуіне байланысты мұз жару жұмыстары жүріп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше су деңгейі 5 метрден асып, қауіпті межеге жеткен болатын.
Қазір біздің меншікті тілшіміз Болат Көкенайлы Ертіс жағасынан тікелей байланысқа шығуға дайын. Болат, сөз кезегі өзіңізде, қазіргі жағдай қандай? Рахмет Жамбыл, ассаламу алейкум ардақты ағайын. Иә, кешеден бері Семейге үлкен су келіп жатыр. Бірақ дер кезінде қолға алынған шаралардың нәтижесінде адамдар дін аман. Қазіргі соңғы деректер бойынша Түйемойнақ аралынан 192 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Оның 138-і қонақ үйлерде жатса, қалғандары туыстарын паналаған. Дәл қазір Мирный кентінде мұз жару жұмыстары басталғанын айта кетейік. Қазір су деңгейі біртіндеп қалыпты деңгейге түсіп келеді. Бүгін таңертең 4 метр 49 сантиметрді көрсеткен. Дегенмен қаланың Мирный кенті Бобровка саяжайлары маңайында қауіп бар. Сондықтан бұл жерлерде мұз кептелісі болмас үшін 3 тоннадан артық жарылғыш зат әкелініп жатыр. Жергілікті әкімдік бұл төтенше жағдайға Ертіс бассейні су инспекциясының алдын ала ескертпей көп мөлшерде су жіберуі себеп болып отыр дейді. Сондықтан да қала басшылығының бұл туралы пікірін тыңдап көрейік ағайын. 500-600-650 кубометр берілген су аяғасынан 27-28 наурызда 3 есе көбейіп суды жіберді. 1800 болды барлығы. Сол су, артық су бүгін бүге Семейге келіп, Семейдің тұрғандарын әуірге салып атыр. Бірақ барлығы бақылауда, жұмыстарымызға істеп атырмыз. Енді мен ойлап отырым, аман-есен осы жағдайдан шығамыз деп. Енді біз дайындалып отырдық, үлкен су, қарап отырмыз жан жағын, бірақ ескерту бізге болған жоқ. Біздің тағы алып қосар ақпаратымыз Түйемойнақ аралындағы 9 үйді су басқан, оларға келген шығынды арнай комиссия анықтайтын болады. Ал бүгін түстен кейін осы Түйемойнақ аралындағы тұрғындарды біртіндеп үйлеріне қайтару жоспарланып отыр. Біздегі бар ақпарат әзірге осындай. Жамбыл, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Болат. Көрермендеріміздің естеріне салайық, тілшіміз Болат Көкенайлы Семей өңірінен тікелей байланысқа шығып, өңірдегі жағдайға қатысты ақпар берді. Алматы облысында 40 мыңдай адам тұрғыны кезегінде тұралы жер телімін алып, жеке баспанасын салуға ниетті тұрғындардың қатары 150 мыңға жуық. Облыста жан басына шаққандағы тұрғын жай көлемі 18,5 шаршы метрден аспайды. Республика бойынша бұл көрсеткіш 21 шаршы метрге тең. Сондықтан Жетісу өңірдің тұрғындары 7-20-25 бағдарламасын дер кезінде қабылданған маңызды жаңалық деп есептейді. Ұлттық банктің Алматы облыстық филиалы өкілдерінің айтуынша, бүгінде аталмыш бағдарламаға сәйкес тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Негізгі механизмдер айқындалды, сондықтан игілікті істің нәтижелерін тұрғындар екінші жарты жылдықтан бастап сезіне бастайды. Бұл бағдарлама әрине мен ойымша көпшілікке өте пайдалы болады, өте тиімді болады. Өйткені бұл кезде үлкен жеңілдікке қарастырылған. Қазір кезде мысалы екінші деңгейлі банктерде ипотекалық кредиттер 16-17-18% пайыздан болатын болса, бұл бағдарлама 7% берілетін болады. Жамбылдықтар электронды үкімет порталының мүмкіндіктерін барынша пайдалануда. Бұл жүйе әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы болып отыр. Мәселен, паралимпиада чемпионы Зүлфия Хабидуллина үйде отырып ақ керек құжатына қол жеткізеді. Спортшыға халыққа қызмет көрсету орталығының мобильді тобы көмекке келіп, анықтамаларды электронды түрде рәсімдеуді үйреткен. Соның арқасында қазір чемпион бұл іске артық уақытын шығындамайды. Ал жалпы қазіргі таңда электронды үкімет порталы арқылы 400-ден астам түрлі анықтаманы оңай алуға болады. Мне очень понравилось, удобно. Мен бұрын мұндай мүмкіндіктердің бар екенін білмеген екенмін. Өте қолайлы. Порталға өзің ақ кіріп, қажетті шаруаны тындыруға болады. Ол үшін ешқайда барудың қажеті жоқ. Бұл біз үшін өте тиімді болып отыр. Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осымен тәмам. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.